Қазақстан өнеркәсіптік кәсіпорындарды цифрландыру үшін Грекиядан мамандар шақыруы мүмкін. Сондай-ақ инвестициялар және даму министрлігі бұл елдің бау-бақша саласындағы мол тәжірибесін ескеріп, кәсіпкерлеріне дәнді дақыл баптау технологиясына қатысты тәжірибе бөлісуді ұсынды. Өз кезегінде грекиялық бизнесмендер әріптестікті дамытуға айрықша ықылас танытып отыр. Өткен жылы екі мемлекеттің арасындағы тауар айналым 980 миллион долларды құрап, 2016 жылмен салыстырғанда 10%-ға ұлғайған. Қос мемлекеттің екжақты әріптестікті дамытуға мол мүмкіндігі бар. Сол арқылы сауда-экономикалық байланысты нығайта түсуге жол ашылады. Бірлескен бірқатар жоба жүзеге асырылып келеді. Соның бірі аяқ киім фабрикасының құрылысы. Мұндай жобалар аясын одан әрі кеңейту жоспарда бар деп мәлімдеді. Инвестициялар және даму министрінің орынбасары Арстан Қабыкенов. Қорғас халықаралық шекаралық әріптестік орталығының аумағында сауда кешені пайда болады. Құрылыс жөндеге инвестициялық келісімге Қорғас орталығы мен ресейлік басқару компаниясының басшылығы қол қойды. Тараптар еліміз арқылы өтетін инфрақұрылым желісін дамытуға уағдаласқан. Атап айтқанда, Челябі облысымен шектесетін аймақтарда қытайлық тауарлардың дистрибуциясын жасау мен ресейлік өндіріске тиесілі экспорттық өнімдерді Қазақстанда шоғырландыру межелі мақсаттарға айналды. Бұған қоса серіктестер Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағының инфрақұрылымдық мүмкіндігін пайдалану арқылы транзиттік тасымал көлемін арттыруға кірісті. Сонымен қатар тараптар бұл бағыттағы қызметін Еуразиялық экономикалық одақ аймағында дамыту туралы да маңызды құжатқа қол қойды. Қазақстандық IT компанияларды капиталдандыру көлемі 150 миллион долларға жуық. 2025 жылға қарай көрсеткіш 1 миллиардқа жетіп жығылуы тиіс. Мамандардың айтуынша, әлемдік цифрлық экожүйе құру тәжірибесі инновацияға сұраныс жоғары екенін айғақтайды. Сондықтан жергілікті стартап жоба авторларының халықаралық ірі компаниялармен бірлесіп жұмыс істеу үшін арадағы әріптестік байланысты дамыту көзделіп отыр. Өз кезегінде мемлекет оларға салықтық жеңілдік ұсынып, жобалардың жүзеге асуы кезінде кәсіпкерлерге тегін тұрғын үй береді. Сондай-ақ Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі базасында Астана IT Hub құрылады. Оны қыркүйек айында іске қосу жоспарланып отыр. Сол арқылы технопарк ақпараттық экожүйенің өзегіне айналуы қажет. Бірінші қабатқа кәсібін енді бастаған компаниялар орналасады. Екіншісіне белгілі дәрежеде өнім берген стартап жобалар қойылып, коворкинг аймағы ретінде жұмыс істейді. Үшінші қабатта тәжірибелі компанияларға береміз деп атап өтті. Зерде ұлттық ақпараттық коммуникациялық холдингі акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Руслан Еңсебаев. Өткен жылы еліміздің шағын компаниялар тізімі 29 мыңға толықты. Бұл ретте белсенді бизнес субъектілер саны 9 мыңға артқан. Тіркелген компаниялардың 71%-ы білім саласында жұмыс істейді. Ал жылжымайтын мүлік секторына 49, денсаулық сақтауға 48%-ы тиесілі. Дегенмен бизнес белсенділіктің ең жоғарғы деңгейі қызмет көрсету саласында байқалады. Мәселен, туристік секторысы қарқынды дамып келеді. Онда жұмыс істейтін шағын кәсіпорындар саны 19%-ға артып отыр. Бұған қоса, ақпарат және байланыс секторында белсенді компаниялар үлесі 14%-ға ұлғайса, құрылыста көрсеткіш керісінше 2%-ға азайған. Былтыр еліміз Қытайға жалпы сомасы 5 миллиард 800 миллион долларды құрайтын 7 миллион тонна өнім экспорттады. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда 37%-ға артық көрсеткіш. Негізгі экспорттық тауарлар тізімінде тазартылған мыс, өңделмеген қорытпа, радиоактивті элементтер, изотоптар, жездікен және концентраттар бар. Сондай-ақ көрші мемлекетке көмірсудегі шикізаты көптеп жөнелтіледі. Айта кетейік, Қазақстан мен Қытай газ экспортын ұлғайтуға уағдаласқан болатын. Дәлірек айтқанда, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы Қытай мұнайгаз корпорациясымен екіжақты келіссөз жүргізіп, жыл сайын 10 миллиард текше метрге дейінгі көгілдір отынды жөнелту жөнінде келісім жасалды. Сонымен қатар тараптар көліктік инфрақұрылымды дамытып, қолданыстағы құбыр желісінің өткізу қабілеттілігін күшейтуге білек сыбана кірісу қажеттігін атап өтті. Жалпы Қытайдан Қазақстанға келінетін импорттық өнімдер көлемі былтыр 30%-ға артқан. Сөйтіп көрсеткіш 4 миллиард 700 миллион долларға теңесіп отыр. Негізгі импорттық тауарлар тізіміне телефон аппараттары мен ұялы байланыс құралдары, есептеу қондырғылары және аяқ киімдер кіреді.